Апатқа ұшыраған РЖ компаниясына тесілі ұшақты іздеу кезінде тағы бір жолаушының мәйіті мен әуе көлігінің қалдықтарының бірі табылды. Осылайша құтқарушылар судан 31 адамның денесін алып шықты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша табылған сынықтың ұзындығы 10 метрдей. Іздеу аумағындағы ауа райының қолайсыздығы мамандардың жұмысына кедергі жасауда. Естеріңізге сала кетсек, 28 желтоқсанда малайзиялық РЖ компаниясының лайнері апатқа ұшырады. Оның бортында 162 адам болған.